Қазақстанның түкпір-түкпірінен жүзге жуық шабандоз арқа төрінде ат жарысына келді. Елбасы кубогын сарапқа салушылар бәйгенің төрт түрі бойынша бақ сынауға бекінді. Қазір қазанат ипподромынан әріптесім Бақыт Топтаева тікелей байланысқа шықты. Бақыт, қайырлы күн. Сонымен сізден сұрайықшы, ат шауып жатыр ма, бақ шауып жатыр ма? Жалпы бақтың пайымы қалай? Бақыт, жанар, қайырлы күн, көп рахмет сіз бергеніңізге. Енді жарыс енді ғана басталғалы жатыр, сондықтан бақ шаба ма, ат шаба ма, оны уақыт көрсете жатады. Жалпы арқаның төріндегі жарыс басталмай тұрып, төрешілер шабандоздар мен сәйгүліктердің санын тізіп санап шыққан кезде қатысушылардың жалпы саны 120-ға толғаны белгілі болды. Иә, дұрыс айттыңыз, жарыс төрт түрінен өтеді. Ең қысқа қашықтық 7 шақырым су жорғалары жарысады. Құнан жарысқа қатысушылар 9 шақырымды еңсеру керек болса, кіші аламанға қатысушылар 16 шақырымға жарысады. Ал бәйгенің ішіндегі бәйгесі аламан жарысқа қатысушылар 25 шақырымға жарысады. Енді ту сыртында көріп тұрсаңыздар, енді ғана басталғалы жатыр. Енді бір саналы секундтардан кейін жорға жарысы басталады. Қазір күннің райы да бүгінгі ұлттық спорттың төресі ат жарысына өзі болысып тұрғандай тамылжып тұр. Жалпы адам қарасы көп емес. Жылдағыдай мұндай жарыстар, мұндай бәйге жыл сайын ұйымдастырылады, бірақ мұндай елбасы кубогын сарапқа салған бәйге биыл бірінші рет ұйымдастырылып тұр. Бұл ретте енді ұйымдастырушылардың бірі Рахат Жақсыбай, ұлттық спорт қауымдастығының атқарушы директоры, сізге сөз кезегін берсек, жалпы бүгінгі енді жаһандағы елдегі індетке байланысты жағдай баршаға аян ғой. Бүгінгі осындай енді елдің түкпір-түкпірінен түрлі сәйгүліктердің барлығын бір алаңға жинапсыздар, қауіпсіздік шараларына тоқталып кетсеңіз, санитарлық талаптар қалай сақталып жатыр? Иә, дұрыс айтасыз, міндетті түрде мына коронавирус пандемиясына байланысты санитарлық талаптар өте қатты қаралып отыр. Біз осы жарысқа қатысушы сәйгүліктерге, олардың жаңа шабандоздарына, егелеріне байланысты талап қойғанбыз. Тек қана осы кісілер ғана келеді деп, және алдын ала ешқандай жарнама ақпарат бермедік, көрермен жиналмасын деп. Енді жалпы бұл іс шара расында да біздің мына пандемия уақытында көптеген жарыстарды тоқтатып қалды ғой. Дегенмен 12 қазаннан бастап осы республикалық комиссия еліміздегі республикалық жарыстар мен турнирлерді өткізуге рұқсат берді. Осы рұқсаттың аясында осындай бір шарамыз өткізіп, кәдімгі бір қазақтың тойы сияқты өткізуге ниетті қылып отырмыз. Міне қазір сәлден кейін осы жарысымыз өзінің жаңағы басталып кетеді. Тамаша, енді айта кетіңізші, менің білуімше жорғалар жарысы енді қысқа қашықта ұйымдастырылады. Жорғаның жүрісі белгілі ғой, сұлу жарыс. Мынау енді 7 шақырым оларға көп емес пе, аттар болдырып қалмай ма? Жоқ, енді біздің жаңағы жарысымызға келіп қатысып, өздерінің жаңағы аттарының сынын дайындығын сынауға келген атбегілер ұзақ уақыттан бері дайындалып келе жатқан дүние. Сондықтан өзі 7 километр, 9 километр, 16-25 километр үшін бұл өздеріне бір дайындығымен келген дүние. Оның үстіне бізде міне алтын тұлпар атты 51 шақырымдықта жарысымыз бар. Сондықтан бұл өзі дәлмен дәл келетін, есептелген, барлық жағынан сәйкес келетін қашықтық. Рахат, айта кетіңізші, енді спорттың аты спорт. Құдай бетін әрі қылсын, жазатайым оқиғалар болып жатады. Мұндайға сіздер дайынсыздар ма? Дайындық жағынан айта кетсек. Мінекей, басталды жарысымыз. Біз міндетті түрде бұл талаптардың барлығын сақтауға тырысамыз. Осы жерде жаңағы денсаулық сақтау саласына байланысты жедел жәрдем болсын, немесе өрт сөндіру қызметі болсын, барлығы жұмылдырылған. Бұл іс шараны енді біз мына Астана, Нұр Сұлтан қаласының әкімдігімен, Нұр Отан партиясымен бірге өткізіп отырмыз. Сондықтан барлық жағынан қажетті тиісті қауіпсіздік шаралары болсын, атбегілеріміз бен аттарымыздың денсаулығына байланысты болсын, барлық шарттарды орындауға тырыстық. Осында ветеринарлық қызметте өзінің жұмысын атқарып отыр. Көп-көп рахмет сізге, аға. Жанар, міне жаңа ғана жорға жарысы басталды. Енді бүгінгі жүлде қорына тоқталсақ, мәлім болғандай 20 миллион ақша сома тігіліп отыр екен. Алдағы уақытта міндетті түрде әр жарыстың түрінен кім жеңімпаз атанғанын хабарлайтын боламыз. Мендегі бар ақпар осы. Бақыт, ақпаратыңызға рахмет. Біз сәттілік тілейміз.